Сәлем достар, сіздермен Айшер ағайларыңыз. Біз бүгін математика сауаттылықтың ең қиын есебін шығаратын боламыз. Қалжың, ең қиын емес, ең оңай. Өйткені Рахметтің анасының үш баласы бар. Рахметтің анасының үш баласы бар. Біреуінің есімі Қазан, келесінің есімі Қараша болса, үшінші баласының есімі кім болады? Желтоқсан болады. Өтірік. Желтоқсан болмайды, Рахмет болады. Өйткені басында айтып қойды, Рахметтің анасының үш баласы бар деп. Яғни рахмет те сол анасының баласы болады. Ел атасының баласы ма білмеймін. Негізінде бұл есептің жауабы рахмет болады. Түсінікті ғой. Түсініксіз болса комментарияға жазыңыз. Мен міндетті түрде жауап беремін. Менің Instagram VK парақшама жазылып қойсаңыздар болады. Сіздерге ұбт сәттілік тілеп математика сауаттылыққа 20-дан 20 жинаңыз.